мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында қарапайым заттар экономикасы салаларын жеңілдікпен несиелеу бағдарламасын іске асыру барысы туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. Бөлінген 600 миллиард теңгенің 400 миллиард теңгесі өңдеу өнеркәсібі мен көрсетілетін қызметтерге бағытталады. Бұл қазақстандықтар құндылықты қолданатын шамамен 250 өнеркәсіп тауарларын өндірісін іске қосуға және олардың импорттық үлесін 82%-тен 59%-ке дейін азайтуға мүмкіндік береді. Қарапайым заттар экономикасын дамыту аясында бизнестің жобасын қаржыландыру 2025 жылға қарай 16 мың тұрақты жұмыс орны құруға. Бюджетке 1,1 триллион теңге салық төсемдерін қамтамасыз етуге. Қарапайым заттар экономикасы өнімдері импортының үлесін 59%-тен 37%-ке дейін азайтуға мүмкіндік береді.